Ақтау қаласындағы 111 пәтерлі Ақтау Самалы тұрғын үй кешенінде жарытымды жылу жоқ. Орталықтан жылу келіп тұр. Алайда қазандық барлық пәтерлерге жылуды толық жеткізе алмай отыр дейді тұрғындар. Аталмыш тұрғын үй кешені 2017 жылы пайдалануға берілген. Алғашқы жылдары жылумен мәселе болмаған. Алайда уақыт өте келе жылуға зар болдық дейді тұрғындар. Олар күн суытса, үйлерін жылыту үшін арнайы су айдау құрылғысында іске қосқан. Біз мына халық осы 32 бұл микрорайонның 11-ші осы 17 жыл салынып берілген, содан бері 6 жыл ешқандай жылу келмейді. Жылу болғанда астындағы жылу сетінде елер дұрыс істемеген бе, соған жылда осы көретін. Енді осы халық ергіп тұрған жоқ. Бірнеше рет бұрында да барылған екен акиматқа. Нұр Отанның акиматтың адамдары келіп істеледі, анау деп кетіп, сол ешқандай результат жоқ. Кішкентай балдар бар олда. Биыл қыс ерте басталды мына бері. Енді осыны біз талабымыз мына халық болып. Бізге жылуды дұрыс жеткізіп, соны қарайтын дұрыс адамдардың комиссиясын жіберіп, соны бізге істеп беру керек. Түсірілім тобы мәселені зерттеп, тұрғындар шағымы жеткізілгеннен соң Ақтау қалалық тұрғын үй инспекциясы арнайы тексеру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде кешендегі су айдау құрылғысы қосылған пәтерлерге расымен де жылу келіп тұр. Ал құрылғысы жоқ үйлердегі жылу жүйесінің температурасы 20-25 градустан аспай тұр. Біз қазір 32Б 11-ші үй Ақтау Самалы тұрғын үй кешенінің тұрғындардың шағымы бойынша пәтерлерді аралап жылу жүйесін тексеріп шықтық. Қарағанда үйге жылу тиісті температуралық режимде келіп тұр. Ал енді негізгі мәселе пәтерлердегі ішкі жүйенің бұзылуында болып отыр. Қазір бірнеше пәтерді аралап көрдік, өздеріңізде қарадыңыздар, тұрғындар үйге насос қойып алған. Қазір біздің қарау комиссиясының шешімі осы тұрғындарға да түсіну жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Барлығы дерлік осы насостарды алу керек. Сосын қызмет көрсетуші мекеме үйдің жылу жүйесіне реттеу жұмыстарын жүргізеді. Сол жағдайда ғана бүкіл бұл үйдегі 111 пәтерге жылу бірдей келеді деп есептеп отырмыз. Ендігі мәселе, пәтерлердегі жылу қондырғылар алыну керек. Сонда ғана бәріне бірдей тең жылу бөлініп, жағдай қалыпқа келеді дейді тұрғын үй инспекциясының мамандары. Жасұлан Мұқан, Сұңғат Көнебай, Ақтау Ньюс. Тұрғындар үйдің астындағы кафе жұмысына наразы. Өйткені өте шулы, әрі тамақтың иісінен пәтерде отыру мүмкін емес дейді. Бұл жиналғандар 15-ші шағын ауданы 62-ші үйдің тұрғындары. Олар бірнеше рет арыз шағымдарын арқалап, құзырлы органдарға барғанымен нәтиже шамалы. Әлі де тыныштық жоқ. Жағымсыз иіс, күндіз түні дәмханадан шығатын жағымсыз дауыс. Осы кафе ашылғалы тұрғындардан маза кеткен. Таңғы сағат 7-ден пеш мұржасынан дарылдаған дауысынан оянатын тұрғындар таңғы 4-ке дейін тыныштық жоқ дейді. Ол трубадан да бізге ұйқы жоқ. Одан кейін кешке музыка. Біз таңертең қалай жұмысқа баруымыз керек? Бұл қазір күн салқын. Ал жазда не болады бұл жер? Үйіміздің іші, подъездің іші бәрі тамақтың иісі. Міне мусор, мына жерде мынаны мысық таска кетеді, міне көріп тұрсыздар, мына жерде мусорды әкеліп осы жерге лақтырады. Оның бәрін, хотя ана контейнердің іші бос тұр, контейнерға салмайды, міне жанына әкеліп лақтырады. Және заңсыз үйіміздің іші, мыналар 2 жыл жұмыс жасағанда, міне үйіміздің терезесінде апарып көрсетейін. Екі квартираның терезелері өзінен өзі былай шатынап кетті. Өйткені бұлар отбойный молотокпен істегенде үй бәрі дірілеп тұрды. Үйіміз құлағанға шейін тұрамыз ба? Егер үй құлап жатса, ертең біз мораторий деп отырамыз. Біз қалай күн көруіміз керек, қалай демалуымыз керек бұл үйдің ішінде. Өз үйімізден өзіміз безіп кетеміз. Осылайша тұрғындар бірнеше жылдан бері жауаптыларға хат жазып шағымданып жүр. Талаптары кафені жауып тыныштық орнату. Ал облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының бас маманы тұрғындардың арыз шағымы бойынша дәмханаға қыркүйек қазан айында жоспардан тыс тексеру ашылып, айыппұл салынғанын айтады. Құқық бұзушылық кодекстің 463-ші, 316-ші, 321-ші баптары бойынша хаттама толтырылып айыппұл салынды. Сонымен қатар осы аталған кәсіппен іспеш жауапкершілігі шектеулі серіктестік микрокәсіпкерлік субъектісіне жатады. Өздеріңізге белгілі осы президентіміздің микро шағын кәсіпкерлікті қолдауға байланысты мораторий бар. Алайда облыс әкімінің атынан өкім шығарылып, осы аталған мекемеге тұрғындардың арыз негізінде жаңағыдай осы хаттама толтырып айыппұл
салынғандығын хабарлаймыз. Айыппұл төленді. Хаттама толтырылған уақытта оған қоса нұсқама берілді. Осы аталған заң бұзушылықтарды жою жөнінде нұсқама. Кафенің иелері нұсқаманы әлі орындамаған. Жауаптылардың айтуынша, белгілі уақытта заң бұзушылық жойылмаса, қайта жоспардан тыс тексеріс ашылып, онда да сотқа жолданады. Ал тұрғындар талаптары орындалмай құзырлы органдарға шағымдануын тоқтатпаймыз деп отыр. Жасұлан Мұқан, Сұңғат Көнебай, Ақтау Ньюс. Ақтау мен Ақшұқыр арасында су тұщыту зауыты салынып жатыр. Жеке кәсіпкердің қолдауымен басталған зауыт. Құрылысы аяқталғанда тәулігіне 20 мың текше метр су өндіруге қауқарлы. Зауытпен қатар суды қалаға жеткізетін құбыр төсеу жұмысы жүріп жатыр. Жобаның құны 2,1 миллиард теңгені құрайды. Бұл шаруа Ақтау мен қала маңындағы ауыл халқын ауыз сумен қамту мәселесін бір ретке келтіреді дейді мамандар. Зауыт тұщытқан суды қалаға жеткізуші Каспий жылсу мекемесі. Су тұщыту зауытының алғашқы кезеңі 2023 жылдың бірінші жарты жылдығында іске қосылады. Бірінші кезең бойынша 5000 текше метр су беру көзделген. Ал толықтай зауыт құрылысын 2024 жылдың соңына дейін аяқтау жоспарланған. Өндірілген су көлемін қалаға жеткізу үшін арнайы жоба жасақталған болатын. Жобаның құны 2,1 миллиард теңгені құрады. Құрылыстың нормативтік ұзақтығы 11 ай. Жобаның демеушісі Freedom Finance компаниясы. Су құбыры сорғы станциясынан 4-ші орталық сумен жабдықтау торабына дейін 2 тармақпен жеткізілетін болады. Құбыр төселетін траншеяның жалпы ұзындығы 10 шақырымды құрады. Бүгінгі күні аталған траншеяның 90%-ға жуығы аяқталды. Жұмыс барысы ойлағаннан да жақсы жүріп жатыр. Өзінің берілген мерзімінен ертерек бітіру үстіндеміз. Және де осы күнделікті 10 адам күнара ауысып, смен бойынша жұмыстарымызды жалғастырудамыз. Осындай трубалармен күнделікті 10 метрден 13 метрлік трубадан 10 шақтысын жалғап, жақсы жүру үстіндеміз. Жаңаөзен қаласында елімізге белгілі ақын шежіреші Светқали Нұржанның шығармашылық кеші өтті. Маңғыстау көкірегі Жұмағалем атты кеште ақынның жаңа жыр жинағының тұсаукесер рәсімі ұйымдастырылды. Тұсаукесер мәртебесі Маңғыстаудың ардақты ақсақалдары, үздік өлкетанушылар, ақындар және кәсіпкер меценат азаматтарға тапсырылды. 530 беттен тұратын кітапта 125 баллада бар. Ақынға қала әкімінің атынан шапан жабылып, сый-сияпат жасалды. Асқарлы 60 жылдығыңызға арналған іс-шараларды жаңаөзендіктер қорытындап жатқан мақтан тұтамыз. Бұл кеш біздер үшін тарихи оқиға болып есімізде қалады. Сіздің деніңізге саулық, отбасыңызға амандық, бақ береке, ырыс несібе тілеймін. Қаламыңыз қолыңыздан түспей, өзіңіз ғасыр жасап, сөзіңіз келер ғасырларға мәңгі мұра болып жалғаса береді. Елдің билеп жатыр, 60-ға келдің деп бір беленге, белеске шықтың деп билеп жатыр. Мен өзім шынында осындай жаңағы бұрын кешекке анау-мынау осындай бір нелерге онша қосым жоқ адам едім, бірақ соңғы кезде елдің ықыласын қайтармайын, жастардың тілегін қайтармайын деген ниетпенен рұқсатымды бердім. Мынау Жаңаөзенде Жаңабай бауырым айтты ғой. Өткен жылы жастармен кездескенбіз. Енді қалай болғанда да Жаңаөзен біздің бір айналып өте алмайтын бір шегіміз. Сондықтан қазір әңгіме барысында әңгімемізді айта жатармыз. Осы шараны ұйымдастырған қаланың әкімі Айбек бауырыма алғыс айтамын. Әдеби сазды кештің екінші жартысында ақынмен сыр сұхбат жүргізілді. Түрлі сұрақтар қойылып, белгілі тұлғаның пікірі тыңдады. Сонымен қатар жаңа кітаптағы балладалардан үзінділер оқылды. Ақынның кітабының тұсаукесеріне облыс, қала өңіріндегі белгілі тұлғалар келді. Екінші бөлімде ақынмен сұхбат, үшінші бөлімде Жаңаөзен қаласында осыдан бір апта бұрын өткен ақынның сөзіне саз жазылған Алқоңыр ән байқауының және балладалар жырын шебер орындаушылардың марапатталу рәсімі болады. Светқали Нұржанның асқаралы 60 жасына арналған шығармашылық кештер өңірімізде кеңінен аталып өтілуде. Соның ішінде Жаңаөзенде ауқымды шаралар атқарылуда. Жуырда ақын өлеңдеріне жазылған ән байқауы өткізілген болатын.
Бүгінгі жиында сол сайыстың жеңімпаздары марапатталды. Онымен қоса дарынды тұлғаның барлық туындыларынан көрме ұйымдастырылды. Еркін Қарасайұлы, Батырақ Молдаев, Ақтау Ньюс. Ақтаудағы Достық үйінде Қазақстан Халқы Ассамблеясының қайырымдылық мақсаттағы жаңа жылдық кеш өтті. 7-ші рет ұйымдастырылған ертеңгілікке 150-ге жуық бала жиналды. Шаша, Аяз ата мен Қаршағыз жаңа жылдық кеште бүлдіршіндерді ерекше көңіл күйге бөледі. Ал кішкентай қонақтармен кездесуге облыс әкімінің орынбасары мен өңірдегі этномәдени бірлестіктің өкілдері келді. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев әр жолдауында, әр тапсырмасында балаларға ерекше назар аударады. Себебі біздің еліміздің болашағы барлығы сіздер үшін жасалып жатыр, қымбатты балалар. Сондықтан да осы 2022 жыл арнайы балалар жылы деп жарияланды. Осы жылда көптеген жұмыстар жасалды. Біздің облысымызға келетін болсақ, осы 180-нен астам әлеуметтік нысандар ашылды. Бұл мектептер, балабақшалар, әртүрлі спорттық нысандар, барлығы осы сіздер үшін жасалып жатыр, қымбатты балалар. Енді біз балаларға осы өтіп кетіп жатырған балалар жылы құтты болсын дегіміз келеді. Өте керемет жыл болды. Бұл балалар жылы атап өтілуі біз үшін әрине ол жақсы, балалар үшін жақсы. Енді міне келесі жылы алдымызда 23-ші жыл. Бұл да жақсы жыл болсын деп тілейміз. Шаңырағымызда шаттық болсын, балаларымыз бақытты болсын, еліміз тыныш болып, тек көк байрағымыз көкте желбірей берсін дегіміз келеді. Балаларға осындай көңіл күй сыйлап тұрайық. Кешке жиналған балалар ертегі кейіпкерлермен би билеп, түрлі ойындарда ойнады. Әсем ән салып, өз өнерлерін көрсетті. Кеш соңында Аяз ата мен Қаршағыз өнерлі бүлдіршіндерге көптен күткен сыйлықтарын табыстады. Жаңа жылдық қайырымдылық шашасының негізгі мақсаты балаларға мерекелік көңіл күй сыйлау еді. Жасұлан Мұқан, Сұңғат Көнебай, Ақтау Ньюс. Спорттағы жыл үздігі 2022. Маңғыстау облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы жыл қорытындысын жасап, спорт саласындағы үздіктерді анықтады. Салтанатты шараға ардагер спортшылар, спорт саласына қолдау білдіріп жүрген жанашырлармен бірге облыс әкімінің орынбасары қатысты. Жиында жыл спортшысы, үздік жас спортшы, нәтижелі спортшы аталымдарының иелері анықталып, жеңімпаздар облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Үздіктер арасынан ауылдық жердегі үздік спортшылар мен үздік ауыл жаттықтырушылары, сондай-ақ жеңімпаздар танып, телеарна мен газет беттеріне жариялап жүрген бақ өкілдері де қалыс қалмады. Өңірімізде спорттың дамуы үшін үлкен жағдайлар жылдан жылға жасалып келе жатыр. Оған ең бастысы осы еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының тапсырмасына сәйкес жылдан жылға спорттық нысандар көбейіп, өскелең ұрпақ үшін солардың жүйелі спортпен шұғылдану үшін көптеген жағдайлар жасалып жатыр. Ол тек қана мемлекеттік тарапынан емес, жекеменшік мекемелердің де үлкен үлестері бар. Жыл бойына, жылдың басынан бастап қанша спортшылардың маңдай терімен жеткен жетістіктері, оларға еңбек сіңген жаттықтырушыларының, жомарт жандарының, соларға қолдау білген барша азаматтардың өшерге комиссия мүшелерін құрып, номинациялары ретінде жыл қорытындылау шарасын ұйымдастыру жоспарлаған болатын. Сол шарамыз осы өтуде. Оған міне спорттың әр саласы бойынша, өзіндік жетістіктерінің бойынша номинациялар белгіленді. Сол номинациялар бойынша спортшылар марапатталды. Үздіктер қатарынан танылған жеңімпаздардың бірі жас батыр балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі. Биыл 5-ші рет жылдың үздік спорт мектебі номинациясын иеленді. Мұнда 2022 жылдың қорытындысы бойынша облыстық деңгейдегі жарыстардан 107 спортшы, республикалық және халықаралық жарыстардан 145 спортшы, Қазақстан Республикасы чемпионаттарынан 29 спортшы жүлдемен оралған.
Қазіргі таңда Жас Батыр спорт мектебінде 10 спорт бөлімі жұмыс істейді. 37 білікті бапкер 1000-нан аса спортшыны жаттықтырып шыңдауда. Спорт саласындағы қызметкерлерді марапаттап жатыр. Соған өзімнің атынан, ұжымның атынан және осы спортшылардың атынан осы ұйымдастырушыларға, Маңғыстау облыстық спорт басқармасына үлкен рахметімізді айтамыз. Және де біздің Жас Батыр спорт мектебі Маңғыстау облысы бойынша 5-ші рет үздік спорт мектебі атанып отыр. Және де дәл осындай бұған дейін де Қазақстан Республикасы бойынша 4 рет үздік спорт мектебі атанған. Бұл дәлелі біздің спорт мектебінің ұжымдастардың жетістігі деп білем. Жалпы 2022 жылы облыста спорт саласына бет бұрушылар саны артқан. Мұндай өсім облыста жаңа спорттық залдардың ашылуы, бұқаралық спортты дамыту мақсатында ұйымдастырылып жатқан түрлі шаралар есебінен орын алуда дейді жауапты мамандар. Өңірде қазір тұрғындар үшін 118 спорт түрімен айналысуға мүмкіндік бар. Жасұлан Мұқан, Сұңғат Көнебай, Ақтау Ньюс.